Сәлем, қалайсыздар? Сіздермен бірге керім қолынер. Осындай өте әдемі тюрбанның түрін тігіп үйренетін боламыз. Ол үшін бізге лекалысын дайындап алу қажет. Видеоны паузаға қойып, осы выкройканы сызып, қиып алғаныңыз жөн. Дайындап алған лекалыңызды осылай бүктелген матамызға орналастырып, осындай бөлшек қиып аламыз. Міндетті түрде бүктеме болуы керек. Және де осылай инемен түріп қоямыз. Және де дәл осы матадан бізге 3 жолақ қиып алу керек болады. Оның ені 9-9 сантиметрден 1-8 сантиметр ұзындықтары видеода көрсетілгендей. Дәл осылай қиып-қиып алып, бұл біздің болашақ складкаларымыз. Және складкаларды тігетін 3-3 сантиметрден етіп аралықтарын сызып аламыз. Әзірше орналастырып көрсетіп жатырмын, тіккен кезде сәл өзгеше тігеміз. Енді екінші комбинер түсетін матамыздан дәл жаңағыдай бөлшектерді дублер өтетіп қиып аламыз. Бұнда да бүктеме етіп қию қажет. Бұл біздің негізгі бөлшегіміз болады. Оның үстінен осы жолақтарды қатпар етіп, ені складка етіп тігетін боламыз. Барлығын дублер өтетіп алдық. Бөлшектеріміз дайын. Енді қалай орналастыратымызды жоспарлап аламыз. Неге бізде болашақ тюрбанымыз осындай болады. Тюрбанымыздың негізі болып табылады. Осыны шетінен жоғарғы жағынан 15, төменгі жағынан 23 см деп белгілеп, дұрыс орналастыру қажет. Бұл төбе бөлігі болады. Жайында осының үстінен біздер қазір қатпарларын, яғни складкаларын тігетін боламыз, орналастырып. Мінекей өлшеп алдық. Осылай бұрыштап орналастырамыз, қиғаштап. Бұндай складкаларын тігудің неше түрлі әдістері бар, бірақ маған ұнайтын ең осы әдіс, себебі төменгі бөлігі осылай жабық болады, әдемі болады. Осының үстінен складка тігеміз. Өте аккуратны жұмыс шығады. Барлығы дұрыс болған болса, енді қатпарларды орналастыруды бастаймыз. Менде қатпарлардың аралары 3-3 сантиметрден, матам складка жасайтын 9 сантиметр ені. Мен қазір 3-3 сантиметрден тігетін жерлерімді белгілеп қойып жатырмын, қатпарлардың орналасатын жерін. Көріп тұрғаныңыздай светлый матадан тілік жасадым, темный матадан білінбейтін болғандықтан инелерді қадап қойдым. Енді 5 см өлшеп, төменгі бүктеме жағынан жоғары қарай қатпарымды орналастырдым. Негізі 3 см өлшеп, со жерден тігіп, сразу бүктесеңіз болады, ал мен складка болу үшін жоғарырақ тігемінде төменгі жағынан сәл түсіріп бүктейтін боламын, сол кезде менде кәдімгі складка болып шығады. Мінекей бірінші тігілді, көріп тұрғаныңыздай 3 см етіп өлшеп, осы жерден складка жасап жатырмын. Сіздер складка жасағыңыз келмесе, просто тігіп қайыра берсеңіз болады. Ондай да вариант бар әрине. Мінекей бірінші қатпарымыз дайын болды. Енді екінші жағынан келесі декоративті матамызбен тағы да 5 см өлшеп отырып, көріп тұрғаныңыздай сызғышпен өлшеп отырмын, себебі мына матадан сызғанымыз көрінбейді. Осылай тігіс жүргізіп шығамыз. Тағы да 3 см етіп өлшеп алып, складкамызды орналастырамыз. Әзірше инемен түйреп қойып жатырмын. Кейін үтікпен үтіктегеннен кейін инелерді алып тастаймыз. Осылай бірінен бірі складкаларды тіге береміз. Осылай өлшеп, орындарын белгілеп алып, үсті-үстіне тіге береміз. Бұл тюрбанды тігудің еш қиындығы жоқ, тек дұрыс өлшем жасап, орын-орынмен түзеу тіксек, өте әдемі жұмыс шығады.
Егер де сіздің машинкаңыз болмаса, бұл тюрбанды даже қолмен тігіп шығуға болады. Ол әбден мүмкін. Себебі складка болғандықтан бізде тігіс көрінбейді бұнда. Сіз складкаларының барлығын үтіктеп тастайтын боласыз. Сондықтан да машинкаңыз жоқ деп, мындай әдемі тюрбанды тігуден тартынбаңыз. Қолмен де ине жіппен тігіп көрсеңіз болады. Және де, егер де машинкаңыз дұрыс тікпесе трикотажды, онда қағаз, обычный қағаз қойып, жолақтарын қиып-қиып алып, дайындап, сол қағаздың көмегімен тігіп шықсаңыз болады. Себебі трикотаж матасы созылмалы, ал обычный машинка ондай тігуге жаралмаған, ол үшін арнайы распашивальный машинка керек, ал ол екінің бірінде әрине жоқ. Сондықтан да жай машинкамен қағаз қою арқылы тіксеңіздер болады. Екет барлығын тігіп болдық, енді артығын қиып тастаймыз. Ол үшін астыңғы негізгі матасына қарап, солының бойымен қиып шығу қажет болады. Екет барлығын түзетеміз. Ал тюрбанымыздың негізгі ең сәнді бөлігі дайын. Тюрбанымыздың негізгі маңызды бөлігі дайын. Барлығы өшімдердің бірдейлігін тексереміз. Ені 12, ұзындығы 25 см. Осындай бөлшек қиып аламыз. Ол бізге артқы бөлшегін жалғайтын бөлшек ретінде қажет болады. Және де осындай екі шарф қажет. Ені 1,5, ұзындығы 15-10 см етіп алсаңыз болады. Ол өз еркіңіз. Және де осындай диаметрі 17 см-лік бөлшек қажет болады. Бұл бөлшегіміз біздің тюрбанымыздың артқы бөлшегі. Оның көлемі сіздің өзіңіздің қалауыңызбен болады. 12 сантиметрден кем болмау керек диаметрі. Ал менде 17 сантиметр, себебі менде шашым ұзын болғандықтан түйген кезде көлемді болады. Заколка барлығы тартып тұрмас үшін кең көлемді етіп жасағанды ұнатамын. Ең аз дегені 12 сантиметр диаметрмен алсаңыз болады. 15 болса болады, 14 болса болады, ол әрине өз еркіңіз, өзіңізге қандай қажет болса, соны таңдасаңыз болады. Мен қазір осындай қызғылт жіппен тігіп қойып жатырмын, бұл менің жиыратын бөлшегім. Бірақ та бұл бөлшекті біз соңынан тігетін боламыз. Әзірше тек дайындап қойдық. Енді екі жағындағы шарфты осылай орналастырып, инемен түйреп қоямыз. Дәл осылай орналастырамыз. Және де қазір бұл жерді бірден тігетін боламыз. Төменгі жағынан шетінен қыстырамыз да, жоғары жақтан 1 см қалдыруға үтікпейміз шарф жақтан. Себебі ол жерде бізде жоғарысына тігіс түсетін болады. Жаңағы бөлшегімізді осылай орналастырып қаптаймыз екі жағынан, және де бір тігіс жүргіземіз. Бізде тігістің бәрі ішінде қалу үшін осылай өңдеу түрі деп айтсақ болады. Өңдеудің әдісі барлық тігісіміз бізде ішінде қалып қояды. Мен қазір көктеп жатырмын, сіздер көктеп немесе машинкамен тіксеңіз болады. Складкалардың барлығының дұрыс жатқандығын қадағалаймыз. Тігіп болғаннан кейін аударамыз. Неке аудардық, енді мұқият қараймыз. Енді екінші жағынан дәл осы бөлшектің екінші ұшын беттестіріп осылай бір жағын, екінші жағын айналдырып алып келіп осы жерді тағы да қаптаймыз. Неке осылай етіп, на екінші бөлшегінің ұшы да осы бөлшектің ішіне қалып кету керек. Яғни тігісі ішінде қалып қою керек. Осы жерді қазір дәл жаңағыдай тігеміз. Аударған кезде бізде чистовой обработка шығады. Осылай көктеп немесе машинкамен тігіп шығамыз. Я
енді аударған кезде осындай болып шығады. Екі жағынан да таза. Неге? Дәл осы жерде менде машинкам тікпей қалған болатын. Және де мен ары қарай қолмен тігіп жатқан болатынмын. Енді үстіңгі бөлшегі центрін бекітіп қойдым. Центрінен оңға солға қарай тігіп шығатын боламын доғал бойымен. Қолмен тіккенде де, машинкамен тіккенде де дәл осындай әдіспен тігеміз. Тігілу технологиясы бірдей, тек қолмен тігіліп жатқан тігіс машинкамен тігіліп шығу қажет болады. Екені шарфқа дейінгі жерді тігіп болдық. Енді екінші жағынан дәл осы тігісті жүргізіп шығамыз шарфқа дейін. Осы жерде осы тігіс жүргізілген жерді оверлогыңыз болса оверлогтасаңыз болады, немесе дәл осы шеңберді тағы да пішіп алып, осы жерді да таза обработка жасауға болады. Неке енді артқы бөлшегі ғана қалды. Осы жерді мынаға дайындап қойған жиыруға шебімізді тартып жиырамыз. Мынау біздің артқы бөлшегіміз. Осы жерде біздің негізгі шашымыз орналасады, объемный жеріміз. Негізі чорбанның артқы бөлшегі сәл кеңдеу болғаны жақсы, себебі артқы жағы тар болса, шашымызды түйіп жинап қалған кезде алдыңғы жағы жоғары қарай көтеріліп кететін болады. Ондай болмау үшін артқы жағын сәл бостау етіп жасаған дұрыс болады. Дәл осы жерді тігіп шығамыз тағы да. Енді аударамыз. Неке тюрбанымыз дайын болды. Өте керемет жұмыс. Енді жаңағы айтқандай, ішкі жағын чистовой етіп жасау үшін екінің бірінде оверлок болмағандықтан осы бөлшекті тағы да дублировать етеміз. Шеңберді ол үшін төрт бұрышты етіп бүктеп, диаметрін тағы да 17 см етіп аламыз. 17 см-ді осылай гүлшет доғал жасап аламыз да, қиып аламыз. Айтқандай 17 емес, сізде өзіңізде 15-14 болуы мүмкін, дәл солай етіп пішу қажет. Жаңағыдай жерге осылай ішіне барлығын кіргізіп тастап, осылай беттестіріп, тігіп шығу қажет болады. Айналдырып осы шеңберді. Және де айналдыратын жерді кейін аударуға сәл орын қалдыруға ұмытып кетпеңіз. Ол қалдырған жерімізді оң жағынан білдіртпей көрінбейтін тігіспен тігіп жіберетін боламыз. Неке дайындап қойдық. Енді айналдырып тігіп шығу ғана қалды. Жаңағы тігісін үстімен дәл осының барлығын тігіп шығамыз. Айтқанда дәл осы тігісті дәл машинкамен де тігіп шығуға болады. Бұл тюрбанды басқа маталардан да тіксеңіз болады. Ол үшін созылмайтын мата болса, сәл үлкендеу алып, көлемін артқы бөлшегіне 12-25 етіп пішіп алған бөлшегіңізге резинка орнатып жіберу қажет болады. Неке енді артқы бөлшегіндегі жиыруды да дәл солай орындаймыз. Біздің астарымыз оң бөлігінің копиясы болу керек, бірде бір қайталау керек.
барлығын тігіп шықтық. Енді жаңағы қалдырған орнымыздан аккуратно барлығын айналдырып аламыз. Оңғаратып айналдырып алғаннан кейін жаңағы кішкене қалдырған орнымызды білдіртпей тігіп шығамыз. Енді оңғаратамыз. Кетюрбанымыз дайын болды. На шарфты жуанырақ етіп жасаңыз да болады. Мен жіңішке етіп жасадым. Осында керемет тюрбанымыз дайын болды. Сіздермен бірге болған керім қолөнер пайдалы болсын. Описаниеда сіздер үшін телеграмға және инстаграмға ссылка қалдырамын.